23 маусым олимпиада күні осыған орай спортшылар теңіз жағалауында акция өткізді. Жағалауда боксшылар мен дзюдошылар мерекені ерекше өткізді. Олимпиада жүлдегері Әділбек Ниязымбетов пен Европа чемпионы Айбек Имашев шеберлік сағатын өткізді. Әділбек Ниязымбет Маңғыстаудан шыққан екі дүркін олимпиада ойындарының жүлдегері. 2012 жылы Англия, 2016 жылы Бразилия астанасында өткен ойындарда күмістен алқа тағынды. Сондықтан Әділбек үшін олимпиада күні ерекше мейрам. Ал бүгін ол өзінің спортта жиған тәжірибесін ізбасарларымен бөлісті. Боксшы бокс тәсілдерін балалармен бірге жүріп жасады. Осы олимпиаданың алдында жастарымызды бір жағынан спортқа шақыруға, бір жағынан енді мастер-класс көрсетіп, өзіміздің артымыздан өсіп келе жатқан жастарымызға тәрбие көрсету сол мақсатта іс-шара болып жатыр. Атака жөнінде, контратака жөнінде енді барлық тәсілдерді қолданып, барлығын көрсетеміз. Барлық спортшыларға тек сәттілік тілейміз. Алдағы олимпиадада тек алтын көк туымызды жоғары көтере берсін. Боксшылармен қатар олимпиада күні қарсаңында дзюдошылар да мерекені ерекше өткізді. Теңіз жағалауына жайылған татамиде дзюдодан Маңғыстау құрамасының аға бапкері Айбек Имашев та шеберлік сағатын өткізді. Европа чемпионы Айбек Имашев жастармен бірге дзюдоның негізгі тәсілдерін қайталап, өзінің жеке техникаларын көрсетіп, тактикасымен бөлісті. Жас жеткіншектермен шеберлік сағаты, яғни ол өзіміздің тәжірибемен бөлісу жасөспірімде және жаста болашақ жаңа олимпиада чемпионы шығады деп үміттенетін спортшыларымыз деп айтуға болады. Спорт залға келген әр бала олимпиада ойындарына қатысуды жүлде алуды армандайды. Арманшыл жастың бірі дзюдодан Қазақстан чемпионы Рауан Салық. 10 жыл бұрын дзюдо залының есігін ашқан Рауанның бар арманы әлем шыңын бағындыру. Осы спорт әдемі күресті дзюдо. Әлем бойынша екінші орындағы футболдан кейін. Өзіме ұнайды. Әр спортшының арманы ғой әлем шыңы. Соны бағындырғым келеді, өзім арманым, мақсатым, соны жеткім келеді. Шеберлік сағатының соңында барлық қатысушыға ұлттық олимпиадалық комитет атынан арнайы дипломдар табысталды. Айта кетейік, Жапония астанасы Токиодағы олимпиада ойындары шілденің 23-де басталады. Бұл бәсекеде жерлесіміз Бекзат Нұрдәулетов ел намысын қорғайды. Ақсындар табылды, Ролан Әметұлы, жаңалықтар.